1945 жылдың 1 мамыры, соғыстың 1410 күні. Бірінші Беларусь майданының бөлімі Рейхстагты неміс жауынгерлерінен тазартуды жалғастырды. Халензе және Вильмерсдорфта соғыс жүріп жатты. 4-ші гвардиялық танкі жауынгерлерімен 13-ші армия Ванзе жағалауын қарсыластан толық азақ етті. Ленинград, Сталинград, Севастополь, Одесса осы шаһарлар мәртебелі батыр қала атағына ие болды. Еңбеккерлердің халықаралық ынтымағы мерекесіне орай жоғары бас қолбасшы Иосиф Сталиннің бұйрығы шыққан болатын. Кеңес одағы 4 жылға жуық жоғары масштабта соғыс жүргізіп жатқанымен экономикамыз құлдырамады. Босатылған аудандардың шаруашылығы тез қалпына келтіріліп, өз өнімдерін береді делінген онда.